Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Елімізде COVID-19-ды анықтауға арналған тест жүйелер әзірленді. Осыған байланысты мемлекет басшысы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығы ұжымдарын құттықтады. Алагөлдік атымтай жомарттар жерлестеріне жәрдемдесті. 60 миллион теңгеге қазығарта ұн мен май, қант пен шай сатып алып, 400-ден аса көп балалы отбасы мен мұқтаж жандарға тегін азық-түлік таратты. Осы азық-түліктер бір айдан астам мөлшері жетеді бізге. Қандай жағдайда да спорттан қол үзбеу керек. Өңірде жас спортшылар үшін онлайн жаттығу өткізіле бастады. Әр бапкер өзінің шәкірттерімен күніне бір уақыт, екі уақыт онлайн жаттығулар жасатып жатыр. Қазақстанда COVID-19-дан анықтауға арналған тест жүйелер әзірленді. Осыған байланысты мемлекет басшысы Масғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығының ұжымдарына қолдау хат жолдады. Екі ғылыми орталықтың ел игілігі жолындағы жұмыстарына табыс тілеп алғыс білдірді. Ғылыми институттардың ұжымдарын COVID-19 коронавирусына анықтауға арналған диагностикалық тест жүйесін әзірлеуімен құттықтаймын. Аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығының ғалымдары халықаралық стандарттарға сай келетін қажетті тест жүйесін қысқа мерзімде жасап шықты. Сіздердің жетістіктеріңіз отандық биомедицина саласының бәсекеге қабілеттілігі жоғары екенін көрсетеді. Әлемге тараған коронавирус індетіне қарсы күрес жүріп жатқан кезде бұл жаңалықтың ұсынылуы өте маңызды болып отыр. Әзірленген тест жүйесі мыңдаған азаматымыздың өмірі мен денсаулығын сақтап қалуға көмектеседі деп сенемін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Соңғы үш күнде 42500 нүкті еңбек нүкті кезет порталына 1 миллион 284 мың өтініш кеп түскен. Олардың ішінде шын мұқтаждарда өмірінде ешқашан банкте есепшот ашпағандарда 42500 теңге алу үшін жеке кәсіпкерлік ашып қойған азаматтарда болған. Нақты өтініш бергендердің саны 938 мың адам. Демек, бір адам бірнеше рет өтініш берген жағдайлар тіркеліп отыр. Мұндай жағдайда 42500 теңге бірнеше рет төленбейді. Ал өтініш берген кезде банкте шотыңыз болмаса, шотты көрсететін жерге ештеңе көрсетпейсіз. Талапқа сай болған жағдайда сізге 42500 теңге тағайындалып, есепшот ашылғанша бір ай күтіледі. Есепшот ашылғаннан кейін төлем аударылады. Осыған байланысты Біржан Нұрымбетов банктерге үндеу жасады. Үш кезеңде мен бүкіл банктерге үндеу жасағым келіп отыр. Қазіргі осындай қиын кезеңде біз секілді бір терезеден халықтың өтінішін қашықтан удаленно қабылдап, олардың мәліметтерін алып, есепшотын сырттай енгізіп, жасап, карточкаларын әзірлеп, үйлеріне жеткізіп беру әрекеттерді жасауға болады. Соған мен шақырамын. Қазір Қазпочта, халық банктер сонымен айналысып отыр. Басқа банктерді осы бізбен бірлесіп, халыққа көмектесіп, осында әрекет жасауға шақырамын. Міндетті әлеуметтік сақтандыру қорынан берілетін төлемді үш түрлі онлайн қосымша арқылы алуға болады. Олар еңбек.кз сайты, ЭГОВ порталы және Telegram-бот қосымшасы. Егер тұрғындар өтінімдерді сауатты толтырған жағдайда үш жұмыс күн ішінде әлеуметтік төлемді ала алады. Әрине, олар мемлекеттік бекіткен санаттағы тұлғалар болған жағдайда, яғни орта, шағын және микробизнес субъектілерінің қызметкерлері, өз-өзін қаржыландырушылар, нотариус, жеке сот орындаушылары сынды тұлғалар, тағы қызметінен ақысыз демалысқа жіберілгендер. Жалпы өңірде мұндай 5617 адам бар. Сондай-ақ атаулы әлеуметтік көмек алатын және мүмкіндігі шектеулілер үшін де арнайы көмек қарастырылған. Олар азық-түлік пен тұрмыстық жиынтықты алады, тек қаржылай. Баламен отырғандарға бір жастан бала асқаннан кейін ондай анаға жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді алуға болады. Тек қана өтініш беріледі. Жұмыс берушілерге өтішпен тізімін береді. Соның кейін өзінің қолтамба мен мөрін басады ғой, сол деген жеткілікті болып тұр. Көп құжаттарын бәрін алынды, жеңілдетті.
Елімізде қашықтан оқыту басталды. Бүгіннен баста 1 миллионға жуық оқушы таңертеңгі 9-дан 14:30-ға дейін Балапан және Еларна телеарналы арқылы білім алады. Бастауыш пен 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылар таңертең оқыса, жоғары сынып оқушылары түстен кейін оқиды. Бұл жайлы Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі қашықтан оқытудың аралық көрсеткіштері атты онлайн мәлімдемесінде атап өтті. Шолпан Каринованың айтуынша, телеарнада көрсетілетін бағдарламалардың кестелері алдын ала таратылған. Соған сәйкес әрсіні бөзіні арналған бене сабақтармен танысады. Берілген 10 минуттық сабақта балалар керекті ақпаратталып, әрі қарай мұғалімдермен тікелей байланыс жасайды. Мектептегідей қатып қалған қағида жоқ, әр мұғалімге шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік берілді. Оқушыларға эмоционалдық жағдай жасап, кері байланыс жасаулары қажет. Оқушы теледидардан сабақты көріп қана қойып, болды осымен сабақ бітті деген емес. Әр мұғалім бүгіні біледі, оның әр қарай жұмысы бар екен. Кейін оқушылар түсінгендігі жайлы өзінің орындаған тапсырмалары бойынша мұғаліміне әрине кері байланысты беріп отырады. Одан басқа электрондық платформаларда, цифрлық платформаларда да сабақтар жүргізіліп жатыр. Білімленд, Дарын онлайн, күнделік электрондық платформалары тегін түрде беріп жатыр деп айтқан болатынбыз. Осы сәуір айынан бастап талдықорғандық 30070 оқушыға жол жүру билетін беру тоқтатылды. Олардың қатарында орта және жоғарғы оқу орындары студенттері де бар. Ал бүгін шаһарда тізімде тұрған көп балалы аналарға жол жүру билеті тегін таратылды. Медет Шымбай тарқатады. Әсел Сатаева 5 баланың анасы. Қызылтас саяжайында тұрады. Қазір төтенше жағдайға байланысты қалаға келуі сиреген. Облыс орталығына тек азық-түлік алу үшін ғана шығады. Жол жүру билетін тегін қылған үкіметке айтар алғысы да ерек. Прайзной беретін әкімшіліктерге бәріне рахмет айтамыз. Үш прайзнойды үш айда бір рет аламыз. Соның өзі бізге кәдімгідей көмек. Гүлсім Жомарт қызы да көп балалана. Қалаға батыс тұрғын ауданынан жол жүру билетін алу үшін келіпті. Жол жүру ақысы өте қымбат. Қалтаға айтарлықтай ауырлық түсіреді дейді. Мемлекет тарапынан берілетін бұл көмек ақша үнемдеуге сеп болғанын айтады. Жол жүру билеті біз сияқты көп балалы аналарға өте қажет. Өйткені біз айына 5-6 мың теңгедей үнемдейміз. Себебі жоқ дегенде күніне бір рет біз қалаға шығамыз. Магазинға, дәрханаға, больницаға, сондықтан да бұл көп балалы аналарға беріп жатқан көмек мен ойымша өте пайдалы деп ойлаймын. Қала бойынша көп балалы аналар саны 4225, алдыңғы 90 бойынша 2000 жанға тегін жол жүру билеті беріліпті. Жалпы тегін жол жүру билеті алтын алқа, күміс алқа, батыр ана, сондай-ақ бірінші және екінші деңгейлі ана даңқы орденімен марапатталған көп балалы аналарға беріледі. Қазір қала бойынша 7 бізде мердігер ұйым осы жолаушылар тасумен айналысады. Қалада 26 бағытта. Қазіргі таңда осы коронавирус індетіне байланысты 50%-ға дейін қазір қысқартылып отыр. Және айта кететін мәселе, қазіргі таңда бізде жол жүру бойынша көп балаларға тегін жүру мәселесі былтырғы жылдан бастап қарастырылған. Осы 20-шы жылға үкіметтен 336 миллион теңге бөлінген. Қалалық білім бөлімінің мамандары қазіргі кезеңде мектеп оқушылары мен студенттерге қоғамдық көлікпен жүрудің қажеті жоқтығын айтады. Сондықтан оларға тегін билеттер беру тоқтатылған. Мұндай шара қоғамдық көліктердегі жолаушылар ағынын тежеуге және студенттер мен мектеп оқушыларының бөтен адамдармен байланыста болуын азайтады дейді. 6 сәуірден бастап қала мектептерінің оқушылары да қашықтықтан оқу режиміне көшуіне байланысты оқушылардың жол жүру билеттерінің мерзімін тоқтату үшін келісім жасалынды. Қалалық білім бөлімінің мамандарының айтуынша жол жүру билеті оқушылар мен студенттерге 40 айында қайта беріледі. Алайда білім бөлімінің мамандары нақты болжап ештең айта алмайды. Барлығын аймақтағы төтенше жағдаймен байланыстырады. Медет Шымабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қиын кезең, ел бірлігі сыналар шақ. 2 сәуірде әскери сержанттарды жиынға шақыру туралы президент пәрмен берді. Қажетті шақты қалт жібермеген облыс әкімі дереу арнайы қаулы қабылдады. Сөйтіп Қарасай ауданында 78 сарбаз қатарға қайта шақырылды. Міндеттері қандай? Тілші тарқатсын.
Шақыру қолдарына тие сала ел игілігі үшін еңбектенуге ниеттенген 22 мен 40 жас аралығындағы 78 сержант міне сапқа тұрды. Қарасай аудандық қорғаныс істер жөніндегі бөлімшесіне жиналған азаматтар қандай қиын міндет болса да қасқақпай атқаруға сақадай сай. Солардың бірі Ербол Азаматов, Құмаралы ауылының тұрғыны. 2016 жылы шығыстағы шегара шебінде әскери борышын өтеп қайтқан. Елдегі төтенше жағдайға байланысты жеке кәсібі уақытша тоқтап, үйде бос отырған өр мінезді азамат еліне пайда тигізер мұндай тамаша мүмкіндікті қалт жібергісі келмеген. Маханшыда 2086 әскери бөлімде 2016 жылы әскери жұмысты атқарып болдым. Қазір таңда Құмаралы ауылында тұрамын. Осында індеттер ашқан кезде халыққа көмек көрсету үшін, халықтың тәртібін сақтау үшін өз еркіме келіп отырмын осында. Ауданның әр өңірінен жиналған сарбаздар қаскелеңдегі дене шынықтыру және сауықтыру кешеніне оқшау орналасты. Ішкі істер бөлімі мамандарына тізімге алынып, қызметтік киімдерін киді. Енді аудандағы тәртіп сақшыларымен бірлік біріктіріп, Асыл Арман ықшам ауданындағы шектеу бекеттерінің жұмыстарына атсалысады. Ай бойы үйлеріне қайтпайды. Карантин жарияланған аймақта блокпостарды қою және оқшауландыру міндеттері. Осы жергілікті полиция қызметкерімен бірге сол карантин аймақты оқшауландыру және блокпостарды қою міндеттігі кіреді. Әскери міндеттілер 30 күнге 6 сәуірден 6 майға шейін шақырылып отыр. Әскери міндетін өтеушілерге бұрынғы айлық табысы қандай мөлшерде болса, сол көлемде жалақы төленбек. Егер жұмыссыз болса, ең төменгі айлық табысы, яғни 42.500 теңге беріледі. Мұнда олар үшін жатын орын мен ішерас, сондай-ақ медициналық дезинфекция шаралары жан-жақты қарастырылған. Одан бөлек, мыналардың өзінің жатақханаларында барлық талаптар орындалған. Айта кететін болсақ, күнделікті жататын жерлеріне дезинфекция жасалынады. Тағы да осы жерде тамақ беретін орында дайындалған, тегін тамақ жейді. Елбасына қиын күн туғанда атқа қонатын азаматтардың аз емес екеніне бүгін тағы бір мәрте көзіміз жетті. Қарасай ауданынан әскери міндетін қайта өтеуге үміткер болып келген сарбаздардың саны бүгін 200-ден асқан. Арнайы комиссияның тексеруімен олардың 78-і міне бүгін сапқа тұрды. Енді олар өз міндеттерін, яғни блокпостарда өздеріне бөлінген жұмыстарын адал атқармақ. Егер облыс аумағында тағы да осындай төтенше жағдайға байланысты қажеттілік туындайтын болса, дәл осындай еріктілер тағы да шақыртылуы мүмкін. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Алакөлдік атымдай жомарттар жерлестеріне жәрдемдесті. Қазіргі төтенше жағдайда қайырымды іс жасады. Қалталы азаматтар ортадан қаржы шығарып, көп балалы отбасылармен мұқтаж жандарға тегін азық-түлік таратты. Жалпы қайырымдылық шара барысында 400-ден аса жанұяға адам өміріне қажетті өнімдер үлестіріліп берілді. 25 келіден бір қап 10 килограмм күріш, 14 келі ет, 2 қорап шай, 3 литр сұйық май, 2 құты бал және басқа да тәттілер. Мұның барлығы Бауыржан Оспанов, Сауат Мыңбаев, Елжан Абдрахманов, Алмас Қыстаубаев сынды ел азаматтарының қаржысына сатып алынған. Аудан құрметтілері жерлестерін демеуге 60 миллион теңге жұмсапты. Аймақтың атқамінерлері мен еріктілері біз біргеміз акциясы аясында 429 мұқтаж отбасын тізімдепті. Бір айға жетер қажетті азық түлікті тегін таратты. Коронавирус індеті халықты алаңдатып отыр. Міне сондықтан да мына қазіргі президенттің мәлімдемесі біздің Алакөл халқы қызы қуаттап, еңсесін президенттің мәлімдемесі олардың еңсесі халықтың еңсесін бір көтеріп тастады. Еріктілер алдымен Жаңыл Қарабаеваның үйіне барды. 5 бірдей баланы тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана мұндай тосын сыйды мүлде күтпегенін айтады. Атаулы әлеуметтік көмек қаржысына күнелтетін оның қуанышында шек жоқ. 2016-та мен жолдасым қайтыс болды. Содан бері мен бала тәрбиесімен үйде отырмын. Осы азық түліктер бір айдан астам мөлшері жетеді бізге. Барлығында осындай қиын қыстау заманда көмектесіп жатқан барлық ер азаматтарға, барлық азаматшаларға рахметімді айтамын. Балалана деген пособияны жаңа ісіп аламыз. Сол көмектесіп жатыр бар жағына. Мектеп форма береді балашағыма. Ыстық тамақтармен қамтамасыз етіліп жатырмыз. Енді міне азық түлік беріп жатыр. Барлығына мыңда мың рахмет.
Қайырындылық акциясы мұнымен шектелмейді. Таяуда тағы мың отбасына әлеуметтік көмек көрсетіледі. Жалпы біз біргеміз акциясы аясында 13 миллион теңгеге күнделікті тұтынатын өнімдер таратылды. Төтінші жағдайлар жарияланғаннан бері Алакөл ауданында мыңға жуық отбасы әлеуметтік қайырымдылық көмекпен қамтылды. Оның ішінде азық-түлік себептері, жаңағы отын, суы, басқа да қызмет көрсету салалары арқылы осындай көп балалы аз қамтылар отбасылар осындай әлеуметтік қолдау шараларымен қамтылды. Оның ішінде жаңа аналар кеңесінің ұйымдастыруымен тігілген медициналық жаңа бетперделер, басқа да әлеуметтік қолдау шаралары, жаңағы волонтерлар, жас еріктілер арқылы осы жұмыс іске асырылды. Сондай ақ қайырымдылық шара барысында еріктілер аудан тұрғындарына медициналық масканы да тегін таратты. Төтенше жағдай жарияланғаннан бері волонтерлар 10 мыңға жуық бетперде үлестірген. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 25 адам тіркелді. Олардың 19 Ақмола, 6-ы Жамбыл облысында тіркелді. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 629-ға жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 45 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 6 адам көз жұмды. Қазақстанда 120 медицина қызметкері коронавирус жұқтырған, біреуінің халі ауыр. Бұл туралы мемлекетіміздің бас санитары орталық коммуникациялық қызметінде өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Айжан Есмағамбетованың айтуынша, олардың 67-сі коронавирус індетін жұқтырды деген күдікті, немесе жұқтырғандармен жұмыс істеген. 9 адам орташа ауырлықта, қалған 27 адам жеңіл және симптомсыз жатыр. Оларға әлі төлем жүргізілмеген. Әйтсе де дәрігерлерде әлеуметтік төлем жүргізудің құқықтық нормативтік құжатының жобасы жасалып қойған. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1 миллион 300 мыңға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 70 559 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 272 500-і айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 208 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Аспан асты елі Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 15887. Дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 390, Қырғызстанда 200-ден аса, Ресейде 6340 жағдай тіркелген. Түркияда бір тәулікте 3000-нан артық тұрғын коронавирус жұқтырған. Австралия ғалымдары зертханалық жағдайда паразитке қарсы имермектин дәрісі коронавирусты өлтіретінін анықтады. Нәтижесінде ол 2 күннің ішінде COVID-19 жасушаларының бөлін тоқтатқан. Алайда оның адамға қолданғанда қандай нәтиже беретіні әлі белгісіз. Сондықтан ғалымдар зерттеуді одан әрі жалғастыруды көздеп отыр. Яғни зертхана жағдайында қолданылған дәрі мөлшерін адамдарға пайдалануға бола ма, жоқ па, соны анықтамақ. Ақш фермерлері таза сүтті жер астындағы кәріз жүйесіне төгуге мәжбүр. Өйткені бұл елде пандемияның кесірі ауыл шаруашылық саласына да тиді. Салдарынан аймақтағы шаруалар күн сайын ондаған литр таза сүтті пайдаға жарата алмай кәріз жүйесіне төгіп жатыр. Шаруа қожалары COVID-19 індетінің кеңейтек жайуынан аймақтағы сүт өнімдеріне арналған қаптама мен ыдыс шығаратын бірнеше шағын кәсіпорынның жабылғанын айтады. Тіпті дүкендердің біразы да жұмысын тоқтатқан. Мамандар ел аумағы бойынша сүт өнімдеріне сұраныс көп болғанымен жұмыстың бір тәртіпке салынбауы кесірінен сүт өндірісі ақсап қалды дейді. Ал ақштағы ең үлкен көрме орталығы ауруханаға айналды. Чикаго қаласында орналасқан ғимаратта қазір құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Емхана 3000 науқасты қабылдауға арналған. Қала билігі алдағы апталарда COVID-19-ды жұқтырғандардың саны артады деп отыр. Өйткені бұл елде жұқпалы індетке шалдыққандардың саны көш бастап тұр. Сондықтан ең үлкен көрме орталығы карантиндік аймаққа айналып отыр. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы.
сәуірдің де өз салқыны бар. Қазгидромет мамандарының бұл жамынша, осы аптада өңіріміздің кей жерлерінде жауын шашын болуы ықтимал. Желдің екпіні 15-20 метр секундқа дейін күшейеді. Түнде және таңғы уақытта тұман түседі. Жалпы апта басында ауа температурасы күндіз 17-22 градус аралығында болса, апта ортасында 17-12 градусқа дейін төмендейді. Апта соңында күн қайта ысиды, 22 градусқа дейін жоғарылайды. Ал түнде... Облысымыздың кей жерлерінде тұман байқалады. Желдің күші кей жерлерде 15-20 метр секундқа дейін күшейеді. Ауа температурасы түнде 7-12 солтүстікте 3 градус жылыдан төмендеп, апта соңына қарай 0-5 солтүстікте минус 3 градусқа дейін төмендейді. Қандай жағдайда да спорттан қолызбеу керек. Төтенше жағдай тұсында жас спортшылар үшінде онлайн жаттығу өткізіле бастады. Бүгін Алматы облысында бірнеше спорт түрінен жалпы дене шынықтыру даярлығы ғаламтор желісінің тікелей эфирінде ұйымдастырылды. На сегодня тренировка 10 минут разминка, 20 минут упражнения силовые и 10 минут резина. Дмитрий Хигай дзюдо күресінен облыстық жастар құрамасының аға жаттықтырушысы. Ол үйінің бір бөлмесін дайындық залына айналдырыпты. Шәкірттерінің шеберлігін қашықтан шыңдауға көшкен. Айта кетейік, ол даярлап жүрген жетісулық балуандар жыл басында Таразда өткен ел біріншілігінде командалық есепте екінші орынға ие болды. Ендігі мақсаты жастардың спорттық бабынан таймауын қадағалап, үйренген ұмыттырмау дейді білікті бапкер. Контролируем, ребят. Әлеуметтік желдегі бірқатар бағдарламаларын пайдаланып, оқушыларды қашықтан дайындап жатырмыз. Жаттығу негізінен бұл шығетті қыздырып, физикалық дайындықты қалыптастыруға арналған. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаев қауіпсіздік шарасы күшейтілген уақытта халықты үйде отыруға шақырады. Сонымен қатар бос жатпай спортпен айналысу қажет екендігін айтады. Өзі де ұл-қыздарымен үнемі жаттығу жасауды дағдыға айналдырған. Облыстық спорт басқармасының басшысы өңірдегі қашықтан жүргізіліп жатқан дайындықты да бақылап отырады. Спорт залдарының барлығы жабылып, барлығы тоқтап тұр, бірақ онлайн ретінде қазіргі мына ақпараттық желілер өте жақсы дамыған. Осымен қадағалау мақсатында осындай тапсырмалар берілген. Әр бапкер өзінің шәкірттерімен күніне бір уақыт, екі уақыт онлайн тренировкалар, жаттығулар жасатып жатыр. Және общий физический подготовка дейміз, және дене арнайы дене жаттығулары, күшпен айналысатын жаттығулар, осылардың бәрін қазіргі уақытта сондаймен бапкерлер жұмыс жасап жатыр. Барлық жаттығу әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирден беріліп жатыр. Ал ғаламтор жылдамдығы әлсіз ауылдағы спортшылар үшін өткен сабақтың жазылып алынған нұсқасы көрсетіледі. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Сақтық шаралары туралы ұмытпаңыздар. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.